Ұлттық спорт қауымдастығы Бүкіләлемдік этноспорт конфедерациясының ресми мүшесі болды. Анталияда Бүкіләлемдік этноспорт конфедерациясы ұйымдастырған 6-шы этноспорт форумы өтті. 60-тан астам елден барған қатысушыларға алдағы 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойындарының бағдарламасы таныстырылды. Осы ойындардың негізгі спорттық бағдарламасын біріздендіру мәселелері талқыланды. Жиын барысында дәстүрлі спорт саласындағы 5-ші халықаралық сыйлық табыс етілді. Марапатты елімізден академиялық санатта Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университеті дене тәрбиесі және спорт кафедрасының профессоры Елемес Әлімханов алды. Спорт санатынан сыйлық қазақ күресінен спортшы Зарина Сариповаға берілді. Бірнеше мемлекеттің спорт министрлерін ұлттық спорт қауымдастығының басшыларын шақырып, көп мәселелерді талқыладық. Соның ішінде біздің де Қазақстаннан келген ұлттық спорт қауымдастығының атынан біздер де бірнеше ұсыныс жасадық. Ол біріншісі сол мына бүкіл этноспортта болып жатқан регламенттарды халықаралық стандартқа сәйкес әкелу. Жалпы барлық біздің жасаған ұсыныс қабылдап алып жатыр.